Акшам не только расширяется, но и углубляется. Смотрите наш телеканал. Будьте в курсе всех событий региона. Ахшам телеарнасына тұрақты негізде бейне операторлар, өз көз қарасы бар шығармашылық адамдар қажет. Сіздің жасыңыз бен бұл саладағы жұмыс тәжірибеңіз маңызды емес, тек талпынысыңыз бен жауапкершілігіңіз жоғары болса болғаны. Талаптарға сай болсаңыз, өз түйіндеменізбен сұхбаттасуға келіңіз. Біз бәрін үйретеміз, көрсетеміз және түсіндіреміз. Мекен жайымыз Сәтбаев қаласы, Сәтбаев даңғылы 115А. Байланыс нөмірлеріміз 8710-63-385-85, немесе 8777-260-90.
Құрметті Сәтбаев және Жезқазған қаласының тұрғындары, Ақшам телеарнасы сіздерді тағы да қуантуға дайын. Көрермендердің сұранысы бойынша әр шаңырақтың қуаныш шаттығына ортақ болған «Құтты болсын құттықтау сазды» бағдарламасына өтінімдер 50% жеңілдікпен қабылданады. Жақындарыңызды қуантуға асығыңыздар. Сіздердің ақ тілектеріңізді күтеміз. Мекенжайымыз Сәтбаев даңғылы 115. Байланыс нөмірлеріміз 385-85 немесе 8707-241-65-54. Влад ағаш пластик цехы. Біз сіздерге тегін өлшейміз, бөлшектейміз және орнатамыз. Пластикалық терезелер, балкондар мен беткейлер. Ағаштан жасалған балкондар, ОСБ. Евро терезелер мен шкафтар. Темір есіктер, торлар және металл құрылымдар. Сондай-ақ біз ұлттық және ас үй үстелдерін, астау дайындаймыз. Моншаларды қаптаймыз. Сәтбаев бойынша жеткізу тегін. Пайызсыз және банксыз бөліп төлеу. Анықтама телефондары 8707-864-40-53 немесе 772-80. Влад, ағаш пластик цехы. Сіздің жайлылығыңыз біздің басты міндетіміз. Столярно-пластиковый цех Влад бесплатно замерим, демонтируем и установим вам. Пластиковые окна, балконы и откосы. Балконы из дерева, ОСБ. Евроокна и шкафы. Железные двери, решетки и металлические конструкции. Также мы изготавливаем национальные и кухонные столы. Астау. Обшиваем бани. Доставка по Сатпаеву бесплатная. Рассрочка без процентов и банка. Все справки по телефонам 8707-864-40-53 или 7-72-80. Столярно-пластиковый цех «Влад». Ваш комфорт – наша главная задача. Согласна с Костей. Нет, ну я тоже согласна, что платье дороговато. Но разве не важнее, чтобы Маша на этом балу не смотрелась белой вороной? Ну да, это будет жестоко. Согласен с Настей, до свидания. Все, Паша, да. Платье стоит 11 тысяч. Костя.